Осыдан 4 жыл бұрынғы суретін әлеуметтік желіге жариялаған ақтөбелік жігіттің басы бәлеге қалды. 24 жастағы қала тұрғыны 18 жасында оқырман ескерткішінің алдында артылып, ерсі қылық жасап суретке түседі. Арада 4 жыл өткен соң онысын әлеуметтік желіге салған, алайда бұл сурет талай адамның ашу ызасын туғызды. Ақырында осы өңірге белгілі блогер Дина Бөкенбаева ескерткішті құрметтемеген жігіттің үстінен полицияға арызданды. Бүгін облыстық ішкі істер департаменті осы оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғалғанын мәлімдеді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293-ші бабы қарастырылған қылмыстық бұзушылық құрамы бойынша белгісіз адамға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Осы жылғы 10 сәуірде Ақтөбе қаласы ішкі істер басқармасы қызметкерлері жүргізген іс-шара нәтижесінде 24 жастағы қала тұрғы анықталып, полиция бөліміне жеткізілген болатын. Ұсталған азамат жасаған әрекетін тергеу барысында толығымен мойындады. Қазіргі таңда ескерткіштің мәдени немесе тарихи ескерткішке жататындығы анықталып жатыр. Мән-жай анықталғаннан кейін үстінен іс қозғалған азаматқа қатысты нақты шешім шығарылатын болады.